Мемлекетке қайтарылған жерлер олигархтар мен қалталы азаматтарға таратылып жатыр. Бүгін мәжілісте өткен ашық форматтағы жиында Бақытжан Базарбек осылай деді. Депутаттың айтуынша, жер аманаты бағдарламасы аясында 8,5 миллион гектар жайылымдық жер қайтарылған. Бірақ оның қызығын көріп жатқан қарапайым халық жоқ. Мәжілісте министрлердің басын қосқан өзгеше жиын қалай өтті? Депутаттар қандай ескерту алды? Толығырақ Гүлназ Сайлауқызының сюжетінде. Бүгін мәжіліс залында ине шаншар жер жоқ. Әдетте отырысқа кезектесіп бас сұғатын министрлер кабинеті бүгін парламентке тай тұяғы қалмай жиналыпты. Топты вице-премьер Тамара Дүйсенова бастап келді. Мәресәре боп асыққан министрлер мен депутаттар өзара қол алысып үйреншікті орындарына иық тіресе жайғасты. Бүгінгі мәжілістегі жиынның форматы өзгеше. Депутаттар сауал жолдап, бірден министрдің жауабын алды. Мұндай отырыс екінші мәрте өткізіліп тұр. Жазғы каникулда ел аралаған мәжілісмендер көптің көкейіндегі сұрақтарын қарша боратты. Сұрақ қоюға өздеріңіз білесіздер, 2 минут уақыт қарастырылған. Жүрегөлі Молдахалықұлы соған үлгеру керек. Осылайша көңілді басталған жиынды депутат Базарбектің жемқор әкімдер туралы сауалы бұзды. Мәжілісмен мемлекет иелігіне қайтарылған жерлерге есеп жүргізілмейтінін айтып, ауыл шаруашылығы вице-министріне сұрақ жолдады. Ал шенеунік бұзушылықтарын барын бірден мойындады. Орталық аппарат қайтарғанмен жерді бөлу рәсімі жергілікті атқарушы органдар, яғни әкімдіктердің қолында. Былтырғы жылдан бері осы 8,6 миллион гектардың қайтарылған, 2,2 миллионы қайтадан бөлініп берген. Бірақ бір айта кетерлік жайт, бұл жерде 1,6 миллион гектары елді мекеннің жайылым жерін кеңейтуге берілген. Ішінде бұзушылықпен берілгендері бар. Қайтарып, заңнаманы жетілдіру керек. Тиісті фамилияларын беріңіз, соң біз жауапқа тартамыз. Ал егер жұмыс істей алмасаңыздар, мынау министрмен қоса біз қуып шығамыз министрліктен. Біз аямаймыз. Жайылымды жерлерді бірінші халыққа қамтамасыз етуіміз керекпіз. Құрметті Бақытжан Жұмабекұлы, бірінші кезекте депутаттық этика деген бар. Сіз қатты кетпеңіз, агрессиясыз сөйлеңіз. Қошановқа осылайша үкіметтен келгендерге арша түсіп отыруға тура келді. Өйткені кабминнің ісіне көңілі толмай сауал қоюға ұмтылған депутаттар көп. Төраға алдында айтуға батпағандар сыртқа шығып министрлерге мінездеме берді. Министрлер қазір жақсы жауап беруді үйреніп алған. Бірақ министрлерге кейде бір білімі бар шығар, бірақ мінез жетіспей жатқан тұстарын біз көреміз. Айтарым осы. Жалпы жаңа форматтағы бетпе-бет өткен жиын біраз мәселенің басын қайырды. Отырыста бірден 3 депутат еліміздегі жылу электростанцияларын бүгінгі ахуалын тілге тие кетті. Такими темпами не будет ли второго эквасуза зимой? Если где-то прорвет трубу, то фонтану народного возмущения не будет предела. Осылай депутат Саиров өңірлерде жөндеу жұмыстары әлі аяқталмаған станциялар алаңдаушылық білдірсе, Еділ Жаңбыршин жөндеу жұмыстарына республикалық бюджеттен 4,139 миллиард, жергілікті бюджеттен 2,16 миллиард теңге бөлінген маяктың жағдайын сұрады. Ал министр Сатқалиев кеше қосылған жылыту маусымы басталғанша сақадай сай боламыз деп сөзден жаңылды. Гүлназ Сайлауқызы, Виктор Джигирис, Атамекен Бизнес.